Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Пәтер алуға көмектесемін деп қала тұрғынын тақырға отырғызған алаяқ ұсталды. Ол жәбірленушіден бұл қызмет үшін 2 миллион 700 мың теңге алған. Дегенмен уақыт өте күдікті уәдені орындамай, алған ақшаны да кері қайтармаған. Алаяққа алданғанын түсінген жәбірленуші қалалық полиция басқармасына шағым түсірген. Іздестіру шараларының нәтижесінде 30 жастағы қала тұрғыны қолға түсті. Қазір аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.